Саламатсыздар құрметті оқушылар, 1368-ші алтыншы сынып математика атамұра баспасы. Y-тен 3-тен 2x тура пропорционалының графигін салыңдар. График салайық. X, Y координаталарын табайық. Біз білеміз, тура пропорционалдың 2 координатасын тапсақ, біз түзу жүргізсек, сол берілген тура пропорционалдың графигі болады. 0-ді берген ыңғайлы, өйткені 0-ға айналып кетеді. X-імізді 0, Y-імізді 0, өйткені координаталар жазықтың бас нүктесі арқылы өтеді тура пропорционалдың графигі. Мына жерден бізде бөлшек тұрғандықтан бөлшек қысқаратындай сан беруге тырысайық. 3 берейік. 3 пен 3 қысқарады да 2 болады сонда. Осы 2 нүктенің координатасын координаталар жазықтықта белгілеп түзу жүргізейік. Сонда бізде Y осы, X осын жүргізейік. Сон координатал жазықтық сыздық. X өсі болсын, Y өсі болсын. Енді 0 координатал жазықтың басы. Және біз бірлік кесінің бір клетка қағып алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 тағы сол сияқты кете береді. Жоғары қартайда бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 сол қартайда бізде минус 1, минус 2, минус 3, минус 4, тағы сол сияқты төмен қартайда бізде минус 1, мына жеріміз бізде минус 2 болады. Енді 0-ден 0 нүктесін белгілейік. Координатал жазы. Жазықтың бас нүктесі x 3 болғанда 2, 3 пен 2-нің қиылысқан жері x-тің 3 мен y-тің x, бізде клетканың сызығы бар. Осы 2 нүкте арқылы түзу жүргізейік. Біздің түзу. Бай және жоғары созайық. Осы түзу бізде берілген y-тен 3-тен 2x-тің графигі болады. Сонымен осы түзу бізде 3-тен 2x-тің графигі. Енді сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, x-тен 3 болғанда бізде y қанша деп тұр? Y-тің мәні табында, демек y бізде тең болады. График арқылы да болмаса берілген формула арқылы да тапсақ болады. 9 оғынан графигіміз. Мынандықте. 9 оғынан y-тің 6-сына тең болады екен. Немесе мұнда 9-ды қойсақ, 3 пен 3 қысқарады да 3 екім 6 болады. Келесі. X-тен 6 оғында y-тіміз. График арқылы көрейік. 6 оғында 4-ке сәйкес келіп тұр. Болмаса мұнда да 6-ны қойсақ, 6-3 қысқаратты. 2-2-4 болады.
Келесі бізде x'ten 9 болғанда y кіріп қанша? 9 болғанда біз x'imiz y'imiz 6'ға тең болады. Енді екінші сұраққа жауап берейік. X'ın қандай мәнді егер 2'ге 0'ге 4'ге теңдейді. Y кіріпті жазайық сонымен бізде y'den 2 болғанда. Енді керісінше y'den қарайық. Y'ге 2 болғанда мұнда x'imiz 3'ге тең болады екен. X de 3 болғанда y'den 2'ге мұнда да қойсақ 3'ті қойсақ 3 пен 3 қаратты 2 болады. Келесі бізде y'den 0 болғанда x бізде көрініп тұр координаталық жазықтың бас нүктесі арқылы өтеді. X'imiz de 0. Y'ye 4'ге тең болғанда x тең болады. Графиктің 4 болғанда 6'ға тең болады екен. Е, бағана да тапты x тең 6 болды, y тең 4 болды. График арқылы да немесе мында y-дің орнына 4 мысалға 4-ті қойып 3'ten 2 x bizde teğendev şıxat. Teğendevden x'de tapsaq bizde 4 şıxat. Olay da tapsaq bulat. Grafik arıqlı tapsaq da bulat. Bizde grafik arıqlı tapımlar dedim. Biz grafik arıqlı taptıq. Tındağındarınızı rahmet. Sağ olunuzdur.